Ассалаумағалейкум, ардақты әлеумет. Түркістан телеарнасында тікелей эфирде шапағат бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбы жат ағымдар жарға жығады деп аталып отыр. Ендеше құрметті көрермен, студия қонағымен таныс болыңыздар. Хабарымыздың қонағы Түркістан облыстық дін істері басқармасының дін мәселелерін зерттеу орталығының теолог маманы Бердібәлі Өтеген ағамыз келіп отыр. Неге қош келдіңіз. Қош көрдік. Бүгінгі тақырыбымызды жат ағымдар жарға жығады деп атап отырмыз. Қалың көрерменге түсінікті болу үшін жалпы жат ағымдар қай ағымдар өзі? Осыдан бастасақ әуелгі сауал. Рахмет, қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Жалпы келіп жеткен Рамазан біріншіден мүбәрәк болсын, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Жалпы енді жат ағым дегенімізде әрине бұл аты айтып тұрғандай, бұл еліміздің мысалы осы жергілікті халықтардың тарихтан бері ұстанып келе жатқан діни бағытына сәйкес келмейтін сырттан келген жат ағымдардың барлығын біз осы деструктивті діни ағымдар, дәстүрлі емес діни ағымдар, кейде осы жат ағымдар деген терминдермен атап жүрміз. Енді әрине біздің Қазақстан Республикасы өзіңіз білесіз, көп ұлтты, 130-дан астам ұлт пен ұлыс өкілдері шоғырланған. Міне осы 130-дан астам ұлт пен ұлыстардың біріктіретін 18 діни конфессияға біріккенбіз. Яғни осы елімізде 18 түрлі дін бар деп айтсақ болады. Оның ішіндегісі осы біздің қазақ халқына және басқа да мұсылман халықтарына осындай ғасырлардан бері ұстанып келе жатқан исламның ханафилік бағыты және де осы христиандықтың православ бағыты біздің осы мемлекет тарапынан мойындалған жалпы халықтың тарихында өзіндік орны бар ретінде, діндер ретінде мойындалады. Енді одан басқа ағымдарды біз дәстүрлі емес діни ағымдар, кейде осы еліміздің заңдарына қайшы келетін, жалпы осындай алауыздыққа, халықтың арасындағы ынтымақ бірлікке нұқсан келтіретін ағымдарды біз деструктивті немесе осындай жат діни ағымдар деп атап жүрміз. Атап кетуге бола ма екен? Енді олардың ішіндегісі әрине біздің Қазақстанда жалпы 24 түрлі діни ағымға, оларға экстремистік, террористік және оккульттік мистикалық деген осындай себеппен сот шешім бойынша тыйым салынған. Енді олардың қатарында көрші елдерімізде, әсіресе таяу шығыс елдерінде көп аты шыққан Талибан, ИГИЛ дейміз, Даиш дейміз. Одан бөлек біздің еліміздегі Хизбут Тахрир Таблиғи Жамағат деген сияқты ұйымдарды айтып кетуімізге болады. Және де осы ең қазіргі таңда біздің елімізде ең басым бағыт ретінде, әрине жоғарыда айтылғандардың барлығы сот шешім бойынша тыйым салынған, бірақ қазіргі таңда ол тыйым салынбаған, бірақ біздің жастардың арасында көп жаңағыдай ұстанушылар бар деп айтсам болады. Жалпы салафилік бағытын осы жат ағымдардың қатарына жатқызамыз. Жасыратын жоқ, өзіңіз айтып жатсыз, жастардың арасында бірнеше өкілдері бар осында деп. Негізі көксеген не бұл ағымдардың негізі? Мақсаты қандай? Енді жалпы мысалы осы теріс ағым жетегінде жүрген азаматтармен әрине бізде осындай кездесулер өтеді, жеке кездесулер. Олармен сөйлесу барысында әрине байқаймыз. Олар өздерінің көзқарасын дұрыс деп санайды. Енді әрине әркімнің көзқарасы өзіне дұрыс болады, бірақ енді бұл азаматтардың өзінің көзқарасы дұрыс болғанмен ол басқа бір осындай алпауыт күштердің қолшоқпары десем болады. Мысалы ол әрине білесіз, біздің елімізге салафилік бағыт 90-шы жылдардан кейін келе бастаған таяу шығыс елдерінде, жалпы ислам әлеміндегі осындай өзіндік құрылымы бар ұйымдардың осындай бізге келген бір қанаты ретінде айтсақ болады. Демек, біз бұл ұйымдарды шетелдік ағымдардың бір бөлігі ретінде, олардың басты мақсаты осы жалпы Қазақстан, білесіз, тәуелсіз мемлекетімізді жалпы осындай халықтың арасында ынтымақ бірлігіне нұқсан келтіре отырып, оларды бөлшектей отырып, жастарын теріс ағымдардың жетегіне жетелей отырып, жалпы мемлекетте хаос туғызу, одан бөлек мемлекеттің жер асты және жер үсті байлығы, экономикалық жалпы бұның көптеген қыры бар. Міне басты мақсат осындай теріс ағымдарды, әсіресе жастарды пайдалана отырып, өздерінің теріс пиғылды мақсаттарына жету. Саяси көзқарастар бар ғой демек? Саяси астарлары да бар, Жақсы. Құрметті көрермендер, ескерте кетейік, біздің шапағат бағдарламасы тікелей эфирде жүріп жатыр. Өздеріңізге тақырыпқа байланысты сауалдарыңыз болса, экранның төменгі жағында жазылғандай 877-175-87-88 нөміріне өз хаттамаларыңызды, өздеріңіздің жазбаларыңызды, сұрақтарыңызды қоюға болады. Жақсы, біз сұрақтарымызды жалғай түссек, Бердібәлі мырза, жалпы жат ағымына осы кетпеу үшін қандастарымыз, бауырларымыз
мынау муфтият бар. Муфтияттың әр облыстағы өкілдіктері бар, жалпы қоғам бар, арнайы мекеме өкілдіктері бар. Жат ағымға кетпеу үшін қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Жалпы біздің жастар өйткені еліктегіш келеді, кейде бір-екі уағыздан кейін еріп кетуі мүмкін. Соған тойтарыс бере алып жүрміз біз? Әрине, иә, бұл бізде әрине осы жоғарыда айтылған 90-шы жылдардан бастап 20 жылдың ішінде 2011 жылға дейін бізде дін саласына бақылау болған жоқ. Әрине 2011 жылдан бастап бізде арнайы осы дін туралы діни қызмет және діни бірлестіктер деген заң қабылданды. Міне осы заң бойынша біздің еліміздегі діни бірлестіктердің жалпы діни теріс діни ағымдардың қызметіне бақылау күшейді. Содан кейін ғана. Иә, міне осы жағдайдан кейін. Енді қазіргі уақытта, дәл қазіргі уақытта бізде осы арнайы дін саласымен айналысатын барлық облыстарда, республикалық маңызы бар қалаларда арнайы орталықтар құрылған. Ол облыс әкімшілігіне қарасты дін істер басқармасы, қоғамдық даму басқармасы деген сияқты басқармаға қарасты дін мәселелерін зерттеу орталығы деген арнайы орталықтар жұмыс жасайды. Бұл орталықтар осы дін саласындағы облыстық деңгейде дін саласындағы негізгі мәселелерді қарастырады. Енді бұл ағымдарға қарсы муфтият тарапынан қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Әрине біздің елімізде 2800-ден астам мешіт болатын болса, оның 800-ге жуығы біздің Түркістан облысында орналасқан. Демек, ең көбі деп айтсам болады. Осы ең басты бағыт, олардың негізгі бағыты осы имамдардың діни біліктілігін көтеру. Одан кейін жаңағы жалпы қазір енді білесіз, интернет заманы. Осы интернет кеңістігінде де жалпы муфтияттың жүргізіп жатқан жұмыстар жеткілікті деп айтсам болады. Бейнероликтер. Одан кейін республикалық ақпарат насихаттық топ деген болады. Осы муфтияттың құрамында олар осы жаңа жерлерге барып және де онлайн кеңістікте біздің уағызшыларымыз, танымал уағызшыларымыз өздерінің уағыз насихатын жүргізеді. Одан бөлек айтылған біздің орталықта арнайы біздің теолог мамандарымыз бар. Дін мәселелерін зерттеу орталығы. Дін мәселелерін зерттеу орталығында арнайы осы дін орталықта жалпы бізде жұмыстар жүргізеді. Бірінші бағыт ол әрине бірінші ақпараттық түсіндіру жұмыстары деп аталады. Ол дегеніміз жалпы біз түрлі аудиторияларда, мектептерде, жалпы орта мектептерінде, колледждерде, университеттерде, түрлі мекемелерде, денсаулық сақтау болсын, барлық мекемелерде біз осындай жалпы аудиторияға жиналып, осындай теріс ағымдардың жалпы зияны туралы ақпараттар беріп өтеміз. Екінші бағыт бұл әрине оңалту жұмысы деп аталады. Оңалту бұл осы теріс ағым жетегінде жүрген азаматтармен барып, жеке барып, өздерімен кездесіп, сөйлесіп, пікір алмасып, осындай өздерінің көзқарастарының дұрыс емес екендігі, біздің осындай жалпы ханафи бағытына қайшы келіп жатқандығы туралы осындай бізде жалпы теолог мамандар. Соны мойындай ма? Қателесіп жатқандығын. Енді бұл әрине қасарса да әрине ол азаматтардың қарсылығы байқалады. Мысалы, кездесулерге барған кезде олармен сөйлесу мүмкін болмайды. Сөйлескеннің өзінде сізді қабылдамайды, сіздің пікіріңізді мойындамайды деген сияқты осындай кері тұстар бар әрине. Оны біз әрине жасыра алмаймыз, болып жатқан оқиғалар. Жақсы, Бердібай мырза, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Осыған WhatsApp-қа біздің байланыс нөмірге арнайы түскен сауалымыз бар екен. Оқи кетейік. Жалпы осы мешітке келетін қандастарымыз бар, бауырларымыз бар, намазға жығылып, осылар жат ағымға кетпеу үшін олар қалай ажыратады? Оларға еріп кетпеу үшін қандай белгілер бар деген сауал қойған екен. Осы маңызды сұрақ деп ойлаймын. Өйткені барша бауырларымызда құлағдар болсын, қандай белгілері бар олардың? Дұрыс айтасыз. Әрине осы теріс ағым жетегінде жүрген, әсіресе осы ерекше айтамыз, салафилік бағытында жүрген азаматтардың енді именно осы мешітке байланысты ерекшелігін айтып өтуімізге болады. Әрине біз мешіттерге барған кезде кейде мән бермей жатамыз. Мысалы, мешітке кірген кезде ең бірінші бұл мешітте намаз ханафи мазхаб бойынша оқылады деген жазуды байқаймыз. Әрине бірақ мән бермейміз. Бұл дегеніміз не? Бұл дегеніміз осы намаздың оқылу реті ханафи мазхаб бойынша болу қажет. Енді салафилік бағытында жүрген азаматтар әрине намаз оқуындағы ерекшелік байқалады. Біріншіден осы ханафи мазхабында намазға кірер алдында, яғни ифтитах тәкбір дейді, яғни тәкбір айтып Аллаху акбар деп қолды құлақты тұсына дейін көтеріп, ер азаматтар қолды кіндіктің астына байлайды. Ал бұл салафилік бағытта жүрген азаматтар көкірек тұсына дейін қолын көтереді, және де көкірек тұсына қолын қойып намаз оқиды. Бізде әйел азаматтар осы намазы көкірек тұсына қойып оқиды. Және де аяғын талтайтып тұрады.
байқасақ, одан кейін әр ракағат сайын қолын көтерумен намаз оқиды. Ол рафиля деп айтылады. Міне қолын көтеріп намаз оқу ерекшелігін айтсақ болады. Бұл әрине айтылған жаңағыдай қолды көкірек тұсына дейін көтеру, көкірек тұсына қою, аяғын талтайып тұру, рафилямен намаз оқу, бұның барлық әрине ханафи мазхабы бойынша намаз оқуға жатпайды. Демек, бұл дегеніміз бір жағынан осы мешіттің ішкі тәртібін, яғни ханафи мазхабы бойынша оқылу қажеттігін бұзып тұрған екендігін сондай-ақ имамның уағыздары дұрыс емес деген айтып, өз ұстазына қарай жетелейтіні бар. Дұрыс айтасыз. Осы кейде осы имамдарды тыңдамауға шақырады. Неліктен? Өйткені имамдардың білімі нашар. Мүмкін жаңағы мешіт кезінде қандай ақшаға салынды, арам ақшаға салынды ма, оған бармауға тырысыңдар. Және де имамдарды азырудың жолдары ғой енді. Имамдарды тыңдамаңдар, өйткені олар сендердің жүректеріне күмән салады деген сияқты. Осындай жалпы байқасақ, жұмаларға барған кезде байқаймыз, көбінесе уағыз насихаттарды тыңдамай жатады. Парыз намазынан кейін бірден тұрып кетіп, осындай мешіттен шығуға асығады. Одан кейін жамағаттан кейін салауат айтылады, дұға жасалады, бізде мешіттерде байқасаңыз. Міне осындай іс-әрекеттердің барлығына қатыспауға тырысады. Және де кейде осы мешіттерде әсіресе дінге жаңадан бет бұрып жатқан азаматтарды, жас жігіттерді өздерінің қатарынан тартуға тырысады. Мысалға, жаңағыдай жігітті, діннен хабар жоқ жігітке осындай өмірлік маңызы бар, діни тұрғыдан маңызы бар сұрақтарды қоя отырып, оларға күмән сала отырып, ол сұрақтың жауабын да өздері беріп, осындай теріс ағымның жетегіне тарту жолдары бар. Егер де біз әрине жастарымыз, қазір білесіз, ата-аналар намаз оқимын десе, бала әрине шошитын жағдайға жеттік. Осылардың кесірі ғой? Әрине осындай теріс ағымдардың жетегіне байланысты. Енді бұндай жағдайлардың алдын алу үшін әрине балам намаз оқыды деген кезде біз одан бірден талап етпей, балам намазын оқымай-ақ қойшы деген сияқты айтпай, біз балаларды түсінуге тырысуымыз қажет. Бірінші, намаз қай жерден үйреніп жүр, кімнен үйреніп жүр. Егер барып жүрген мешіті жақын болатын болса, сол имаммен барып сөйлесіп, танысып, менің балам осындай дінге енді келіп жатыр деген сияқты осындай имамға, былайша айтқан кезде имамға тапсырып, осылай баланың дұрыс жолда болуын бақылауда ұстағанымыз дұрыс. Дәл жаңағыдай ниетті қауым өкілдері келсе, тыңдамай кетіп қалған дұрыс қой? Әрине, оларды бірден тыңдамай кетіп қалуға тырысуымыз қажет. Өйткені олар нақты сұрақтар қою арқылы, біз жас балаларымыз жауап бере алмайтын сұрақтар қою арқылы оларды өздеріне тартып жататын бізде оқиғалар бар. Әсіресе мешіттерде имам болмаған кезде, енді білесіз, енді барлық уақытта имамдарымыз мешітте 5 уақытында мешітте отырады деп айта алмаймыз. Әрине әрқайсысының да жұмысы бар. Міне осындай мешіт жоқ кезде жастарды көбірек тартатын оқиғалар әрине болып жатыр. Жақсы. Біздің көрермендер тарапынан тағы да сауалдар түсіп отыр екен. Жалпы осы ата-ана өзінің баласының жат пиғылды байқаған кезде қайда барғандар дұрыс? Сіздердің орталықтарыңызда қалай хабарласамыз деген сауал қойып отыр екен. Енді өте орынды сұрақ. Енді біз жастарымыз әрине жаңағыдай дінге бет бұрып, енді оның іс-әрекетінен, намазынан осындай теріс бізге дұрыс емес ата-анасының қарым-қатынасынан байқалады кейде. Дұрыс айтасыз. Ата-анасымен, туған туысқандармен, ортасымен қарым-қатынасынан. Міне осындай жағдайларда біз әрине біріншіден жаңағы егер бұл жерде құқық бұзушылық, заң бұзушылық байқалатын болса, әрине бірден 102 номеріне яғни полицияға хабарласуымызға болады. Ал бірақ осы ата-аналар кімдерге хабарласамыз деген кезде бізде осы әр ауданда, әр қалада ішкі саясат бөлімдері жұмыс жасайды. Міне осы ішкі саясат бөлімдері дін саласымен тікелей айналысатын бөлім. Ал енді бізге тікелей дін мәселелерін зерттеу орталығына қалай хабарласуға болады? Әрине біздің орталықтың қазіргі таңда ресми осындай телефон, сенім телефон жұмыс жасайды. Ол 351-24 деген сенім телефоны, Түркістан қаласының коды 8725-33. Осы телефон арқылы осындай бізде сұрақтар қоюға болады. Ал енді ислам дініне қатысты, біздің жалпы муфтиятқа қатысты, дінге қатысты сұрақтар болатын болса, оны біздің муфтият KZ деген сайты бар. Және де оның осы жоғарыда айтылғанда сенім телефон жұмыс жасайды. 33-30-30 деген, ол да осы Астана қаласында орналасқан, қала коды 87172 33-30-30. Міне осы муфтияттың ресми ол 24 сағат осындай жұмыс жасайтын сенім телефоны, осыған хабарласып, өзінің сұрақтарын, жаңағыдай мәселелерін айтуына болады.
Жақсы, құрметті көрермен, тағы да ескерте кетейік. Біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. 877-171-87-88 нөміріне өз сауалдарыңызды жолдауға болады. Тағы да көрерменіміз сауал жолдаған екен. Не себептен мұнда ұйымдар өздеріне баура болады? Муфтият неге солай баурамайды деген сияқты сауал қойған екен. Енді дұрыс айтасыз. Шыны керек, теріс діни ағымдардың осындай былайша айтқан кезде әдіс тәсілдері десек болады. Жалпы осындай жұмыс жасауы, осындай біздің басқа осындай дін саласын жауапты мекемелерде болып жатпайды. Бізде Қазақстанда кибернадзор деген, яғни кибербақылау жүйесі деген осындай система жұмыс жасайды. Ол дегеніміз жаңа теріс ағымдардың материалдарын анықтап, оларды бұғаттауға жіберіп жатады. Міне осыдан байқағанымыз, осы теріс ағым жетегінде жүрген азаматтардың материалдары өте сапалы. Интернеттегі жаңағыдай былайша айтқан кезде интернетті өте жақсы меңгерген, жаңағыдай аудиторияға қалай әсер етуге әбден меңгергендер ғой енді. Аудитория қалай әсер етуген жақсы меңгерген, жалпы интернетпен өте жақсы жұмыс жасайтын осындай білікті мамандар бар. Енді әрине бұл жағынан біздің әрине олар аудитория жинау жағынан лайк, комментарий деп жатамыз ғой. Міне осы жағынан әрине муфтиятымыз оларға шыны керек ілесе алмай жатыр. Енді әрине бұл муфтият жұмыс жасап жатқан жоқ деген сөз емес. Оны біздің имамдарымыз тыңдайтын, оның әрбір имамдарымыздың өзінің аудиториясы бар. Әрине бұл да жақсы, бірақ теріс ағымдар көбінесе материалдары жаңағыдай өте сапалы, өте тартымды. Оның үстіне жаңағыдай жоғарыда айтқандай, олар нақты сұрақтар қою арқылы өте жаңағыдай Құраннан немесе хадистерден қысқаша өздеріне қажетті деген сөздерді, аяттарды келтіру арқылы жалпы өздеріне тартып отырады. Міне олар әрине олардың барлығы осы Құран аяттарын жақсы біледі деген не емес. Олар жаңағы белгілі өздеріне лайықталған, өздерінің жаңағыдай дайындалған методикасы бойынша өте жұмыс жасайды. Мысалы енді дей тұрғанмен муфтиятта бірақ жақсы өзіне баурайтын аудиториясы қалыптасқан адам жоқ деуге болмайды. Әрине Арман ағамыз болсын, Ерсін ағамыз болсын, Қайрат Жолдыбай ағамыз болсын, барлығы да үлкен ілімді, аудиториясы үлкен адамдар деп айтарым мен де. Дұрыс айтасыз. Енді біз ислам тарихында енді көптеген ғұламалар өткен, ол жаңа жақсы білесіз. Міне осылар, осы ғалымдарымыз қаншама том еңбектер жазған. Енді міне мысалы ретінде айтқым келеді, Мұхаммед Абдул-Вахаб деген 18-ші ғасырда негізін қалаған адам ғой. Міне осы азаматтың, осы кісінің жаңағы кітабы өте жұқа болған. Міне мынау сияқты 50 беттік, 60 беттік кітап. Міне бірақ бұл кітапты бір оқыған адам бірден сол идеология басырып, жаңағыдай бірден сол жолдан өтіп кетеді. Демек, оның әсер етуі методикасы өте мықты деп айтсам болады. Енді біздің ғалымдарымыз қанша том еңбектер жазғанмен, бір ғана осындай 50 беттік еңбектің эффектісін бере алмай. Әдетте кейде пенденің өзі түзелуден гөрі бұзылуға да кейде бейім келеді ғой өзі. Дұрыс айтасыз. Ол жағы бар. Жақсы, ол муфтият тарапынан үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Мәселен, осы ВКонтакте, Facebook сияқты көптеген әлеуметтік желілерде түрлі топтар бар тұғын. Исламға байланысты мен өзімде көрген кезде бірнеше топтар бар еді. Солардың бірнешеуі жабылды. Арнайы Қазақстан Республикасының прокуратурасының несімен бұйрығымен бірнеше топтар экстремист ұйым ретінде топтың жазбалары түрлі пиғылды дәріптейді деген ұйыммен жабылған болады. Мұның өзі барлығы атқарылған жұмыстардың нәтижесі. Дәл осы сұраққа байланысты айта кетейікші, осы жат ағымдардың бірнешеуі экстремист ұйым ретінде заңмен белгіленді. Енді олардың миссияларын орындап, олардың ағымдарын таратқан адам заңмен қолданылады. Осында айта кетсек, қандай жаза қолданылады? Кейде байқамай адамдар бөлісіп қалады бейнесін. Енді осы сіз жақсы айттыңыз, бізде осы Қазақстанда сот шешімі бойынша тыйым салынған ұйымдар көп. Енді олардың жалпы саны қазіргі таңда 24 діни ұйым, экстремистік, террористік және оккультик, мистикалық деп бөліп жатамыз. Міне осы ұйымдардың ішіндегісі енді көпшілігі дерлік деп айтсам болады. Осы көршілес елдерде, жоғарыда айтылған таяу шығыс елдерінде, осындай елдерде көп болған, бірақ біздің елімізде де жұмыс жасаған діни ағымдар, діни бағыттар бар. Міне олардың қатарына Хизбут, Тахрир, Таблиғи, Жамағат деген сияқты осындай белді, осындай біздің елімізде болған ағымдарды айтсақ болады. Енді бұл ағымдар осы Қазақстанның жоғары сотының шешімі бойынша тыйым салынған. Міне осындай жаңағыдай
ағымдардың немесе біздің осы экстремизмге, терроризмге қатысты мәселелер таратқан азаматтарға бұл әрине кейде негізінен Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексі бар. Міне осы кодекстер арқылы жаңағыдай материалдар тарату, оларды жаңағыдай көбінесе әкімшілік шараларға тартып жатады. Әрине ол 20 айлық есептік көрсеткіштен бастап 200 айлық есептік көрсеткішке дейін аралықта. Демек, қазір бір айлық есептік көрсеткіш 3000 теңгенің үстінде болатын болса, ар жағын есептей беруге болады. Енді одан бөлек экстремизм... Бас бостандығын айыру да бар. Ал егер оның жазасы қылмыстық жауапкершілікке тартатын болса, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 174-ші бабы бар, 255, 256-ші баптары бар. Бұлар жаңағыдай діни алауыздық қоздыру және де осы экстремизм, терроризм баптары бойынша, яғни ол көбіне алауыздық қоздыру 2 жылдан 8 жылға дейінгі аралықта, ал терроризм бабы ол 2 жылдан 25 жылға дейінгі аралықта осындай түрмеге қамау туралы осындай шаралар қолданылуы мүмкін. Жақсы, Бердібай мырза, әрине бұған жастықтар кейде жастар сол жастық албыртықпен барады ғой. Таза, саф, нағыз дін осы екен деп кейде ойлап қалады. Әртүрлі жаңағыдай түрлі методикамен психология шолып жасаған соң осылай деп ойлап қалады. Кейін өкініштісі темір торға торғытылады. Ары қарай сіздер көп тілдесесіздер, өкініштері бар ма? Жаба қалай айтады? Өйткені мына Жусан операциясымен Сириядан келген қандастарымызды көрдік. Біз халифат деп ойлағанымыз ондай емес екен. Нағыз адамның төмендетілгені, адамды бет сұраусыз өлтіретін барлығы сондай екен деген өкініштерін айтты. Осы ағымға кетіп қандай өкініштер бар бауырларымыздың? Әрине, сіз жоғарыда айтқандай, Жусан операциясымен келген азаматтардың барлығы дерлік деп айтсам болады. Кезінде жасаған жаңағыдай сол жаққа жастықпен дейміз, мүмкін жаңағыдай түрлі діни себептермен кеткенмен, олар осы келіп, осындай біздің елімізде өзінің өкініштерін білдірді. Енді біздің Қазақстанда осы сотты болып, істі болып жатқан азаматтар әрине барлығы дерлік жаңағыдай жасаған ісіне өкінеді, барлығы осы тура жолға бейімделді деген әрине ол ондай не жоқ. Бірақ осы әрине араларында бар барлығы осындай өмірде осы бостандықта жүріп, кез келген нәрсені жасап, еркіндікке үйренген, арғы бетінде жасаған, аңдамай жасаған, мүмкін біліп жасаған, білмей жасаған іс-әрекеттердің нәтижесін кейіннен сол абақтыға барған кезде ғана көріп опық жеп жатады. Кейбір арасында, әрине, арасында өкінішке ұласқандар бар, арасында осы біздің осы дәстүрлі жолымызға бейімделіп, біздің жолға Ханафи мазхабына келгендер бар, одан бөлек жаңағы арасында осындай өзінің пікірінен бас тартып, біздің осындай орталыққа берген сұхбаттары бар, олар осы жолға қалай келді, кімдерді тыңдады, өзі сияқты жастарды соңынан ертпеу үшін қандай жаңағыдай нәрселерді жасау керек деген сияқты өкініп берген сұхбаттары әрине ол бізде интернетте жарияланды, оның барлығын іздеп табуға болады. Қанша уақыт кетті жалпы осы оралған соң оңалту жұмыстарына бір адамның қайта осы өз кәдімгідей өмірге келіп, әлгі Сириядағы әбден опық жеген өмірден кәдімгі қалыпты өмірге үйренісуі, дәстүрлі дінімізбен жүруі уақытына қанша уақыт еді? Енді егер осы Сириядан келген азаматтарымызды айтатын болсақ, әрине ол бірден оңалып кетпейді. Әрине, мысалы діни сенім білесіз, ол өте дін мәселесі өте өзекті және де өте нәзік мәселе деп айтсам болады. Бізде қазақта мақал бар ғой, келіннің бетін кім ашса, сол ыстық деген сияқты. Егер біздің жасымыз қандай дінмен, яғни қандай діни сеніммен ол намазын бастады, дінге сеніп бастады, міне ол соған ең бірінші ыстық болып табылады. Ол көзқарасынан қайту өте қиын. Ал осы Жусан операциясымен келген азаматтарды, менің ойымша, ол қайтару одан қарағанда жеңіл болады. Өйткені ол жақтағы идеологияны, ол жақтағы жағдайды өз көзімен көрді, ол жақта жалпы ешқандай да халифаттың жоқ екендігі, жалпы осы уақытқа дейін сенген әрекеттердің ешқайсысы дұрыс емес екендігі дәлелденді. Олар осы қазір 3 жылдан астам уақыт өтті. Міне осы кезеңде олар көпшілігі біздің дәстүрлі бағытымызға бейімделді деп айтсам болады. Ал енді біздің осы Қазақстанда жүріп, Сирияға кетпей, осы біздің Қазақстанда арамызда жүрген азаматтардың оңалуы қай деңгейде деген сұраққа келетін болсақ, бұл әрине мен жоғарыда айттым, біздің теолог мамандар, өзгелерге де зиян тимеу керек қой өйткені. Біздің теолог мамандар
жаңағы олармен әр айына 2 рет немесе 3 рет барып кездесулер өткізеді. Бірақ бұл кездесулердің эффектісі нашар деп айтсам болады. Себебі жаңағы біздің арнайы осындай мамандарымыз барған кезде олармен түсіндіру жұмыстарын кейде осындай жаңағыдай кездесу қиындау болып жатады. Оның үстіне жоғарыда айтылғандай діни сеніміне байланысты оларды мүлдем тыңдамай жатады. Осындай оқиғалар бар. Енді бір салафилік бағытқа кететін кетуге түсінікті. Уақытта бағынбасқа болмас. Арнайы уақыт бөліп бүгін сұрақтарымызға жауап беруіңізге алғыс білдіреміз. Қасиетті Рамазан мүбәрәк болсын, тұтқан оразалар қабыл болсын дейміз. Рахмет сіздерге. Жақсы. Құрметті көрермендер, бүгінгі шапағат бағдарламасы жат ағымдарға арналған болатын. Жастарымыз бен балғындарымыз жат ағымның жетегінде кетпесін, дәстүрлі дінімізбен туымыз алға қарай жетелеуді нәсіп етсін дейміз. Қасиетті Рамазан айы мүбәрәк болсын, тұтқан оразаларыңыз қабыл болсын. Бұл шапағат бағдарламасы амандықпен жүздескенше сау болыңыздар.